Черкестан сөйлейміз күн яқшы болсын байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Йортымыздың, мүлетіміздің сыйлы адамлер арасында қарас тұқымның елшілері аз туылар. Олардың көрімлі адамлері икон халқ ауында да бар. Асхатем Керуан қарасларының аулетлері, енлері, але женчерлері түрлі тармақларда өз атларын сыйман айтырып келеділер. Асхаттың ұлы Азамат Карасов ауылдың сыйлы яс иконлерінің бірісі өз яшауын ауыл хозяйства тармағымен байланыстырып, әрекетлеген ерінде жоғары жетімістерге жетісіп келген. Міне бұл біздің республикамыздың мерекелі елі деп белгіленген. Ем өзіміздің берулерімізде біз халқымыздың сыйлы юртымызға, елімізге, ауылымызға, халқымызға өзлерінің үлісілерін кіріскен адамдар ақында хабарлаймыз. Бүгінгі міне біздің жолығысымызға әзірлене келіп, мен тешкеріп ойланып қарағанда, сіз ауылдасым боласыз мен. Сіздің әйеліңіздің әрбір сақында айтпа болақ. Бары әйелдің елшілері өздерінің үлесілерін тек біздің халқымызға тұл, республикамызға тұл, әлі қыралымызға да кіргізген деп айтпа болақ. Ол ем Баубек Асхадович, белгілі айтулы адамымыз, біздің ем журналист, ем язушы, ем де фольклоршы, икон байлыға сабалығын қалдырған, ем де Ахмет Асхадович, ем де Ильяс Асхадович, Айсе Асхадовна десең, ол да бірінші, ту дүртінші оқытушылардың құрылтайының қатынасқан сыйлы оқытушымыз. Барыңыз де, сіз өзіңіздің орындасыз, тудықларыңыз да жиенлер, жиеншерлер, Алла шүкір, бүгін өз жолдарында келеділер. Сонымен байланысты әлбетте сол зат ол әйелден, атадан, анадан, яс иконерден келген. Әйеліңіз ақында айтсаңыз екен, міне өзіңіздің өскен туған әйеліңіз ақында. Алимат, сен әру сұрау бердің маған. Біз обыкновенный бір крестьянский семьямыз, көтірімізде рабочий крестьянский әйелден шыққамыз көтірімізде. Менің анам колхозница болып Лоткин, овощеводческий бригадада, растениеводствода, прополка, зат, қыспоса сақманшица болып баратанда, атам чабан еді. Әйелімізде 12 бала туған бізде, 12 баладан біз алтау қағамыз, алтау өліп, ұзамында да медицинада, видимо, бек осал болған іші. Балады затты құлықта, елден келетір сарбадың үстінде, үйді, евиялар, затлар сөйтіп, тава таныды балады. Ал мына де родильный икон, нелер, отделенелер, затлар болған жоқ. Сонан сөйіп, сөйлі, Аллаға шүкір, көтір затты, ару түсілі өденді, ну көп зат енді етілмеге керек. Көп зат бар затларымызды жойдық государствада. Біраз адасып кететін елларымызды болған, сөйлі со адасқан елден шығып, тура елға шықпарек біз бір икон государствамыз. Россиядың территориясы 17 миллион 422 мың квадратный километр, понимаете? Бізден соң Канада бар, 4 миллион, онан соң Америка, Китай, Бразилия, Индия. Но біз бір икон құралымыз. Біздің құралымызға, біздің населениедің саны бек аз, сөйлі 145 миллион бек аз. Біз по плотности населения почти пустыняда дандаймыз. Бізге минимум керек пол миллиарда населения на икон территорияда хватить етіп, охранять етіп, развивать етпе. Сонан себеп мына тысқараллар көтерісті көздерін мына біздің байлығымызға, территориямызға көз салалар көтерісті. Наңғарта, ана бір түнекөй халқына тақыл территория тысылап тұрады еті. Даже Олбрайтты айтты өзінің өступлениесінде. Мына ол несправедливый, ана тақыл за байлық, мына кішкенекей население тиедін ау, неправильный деп, сонын затларды салады. Сонан себеп бізге қысқа ақылдарға айтамын.
көп таппарек, көп қысқаяқыларда бала тапқан, біраз азайтқанлар, көп бала таппарек. Соға елдің үстінің айтамын, со алты бала болып туғамыз, үйкөніміз біздің Баубек, ол көп тауып, анам бала өліп, неткенесің, нау біраз нетіп, қағанасың Баубек болсын деп, сонан сөп, атаныр Баубекті. Баубектен соң, менім Аданасым Ильяс. Ильястан соң Айсе, Айседен соң Нашқо. Нашқо дейін бе айтатады да, бұқыда аты Қылышқан. Ахмет и мен кішкей, кенже апай болып туғаман. Мені анам тапқан, 49 ясында тапқан мен. Бек кеш тапқан. Қарасларының иконері Асхаттыңылы Баубек Карасов республиканың үрленуіне, білімлендіру тармағының янлануына, ноғай журналистикасының түзілуіне ноғай үлістін кіргіскенлерінің бірісі. Ауыр үйікті иніне тағып, ол мүлетіміздің әлігі яшауын игілендіре үшін сондай болып, шаң басып қалған тарихтың бетілерін ярық дүнияға шығарар үшін көп қолық өткен. Сол рабочий крестьянский хайерден все-таки почти культурымызда образование алдық. Баубек қауадан соң ол біраз несі, мына ауылдың қауадан кеткенде соң учительдер жоқ болып, көп адамдар өліп, учительдер де жоқ еді. Басқа регионлардан келіп, орыс учительдер біздің үйде де тұратын еді бір. Алла Михайловна деп та байы физкультурады беретін, өзі русский языкты беретін, бізді үйімізді квартир. Біз саулайымыз бір бешке көшіп, соға бір квартирді беріп, екі пешлі үйді, со екі өне беріп тұрғамыз. Сонда уважение деген көн. Оларға ас асып ағам, заетіп, әзірлеп. Кенеді со біз масыларға да, затларға да, со орыс адамын үйренуділер, мұнда көп тұрдылар олар. Баубек со учитель болып, шахарда, по-моему, со шахарда или Черкесте бір курслар ашылылар. Онда көп бардылар. Али Апасович Казанлиев, менім Аданасым Баубек, тағда Хасан Науманович деп бар еді. Сол ясылардың ішінен біраз оқымыслы нелерді жиып, оқытып, орды бірімен сонында учитель еткенлер. Баубек екі школда ол өтетті, Шабазауын школында, и біз мұна сөйлеуіна школада, біз мұна восьмилетка дейтәне қалымыз, он начальный школа сөйлеу, спортивный зал болған ол. Екі арада яйау үйретәнін дейтәне ділі. Шабазауын мұнда да урокқа етіспе, сөйлеуін дей автобус, асфальт, зат болған, яйау Шабазауын мұнда келіп, сөйт құлы өткен. Сонан соң ол язбасы үйретәне дөз. Любой зат язбаға, ол ятлауларды ол язған, бір кішкей новеллаларды язатан еді. Районда типография бар еді, районный газета бар еді алын. Иконхалский район еді алын, Иконхалский районды, районный газета да. Онда редактор Матакаев Келемет Мазанович деп, ол редактор еді, ау сонда журналист болып, сонда сөр газетада ол отыртан еді. Сонан соң уже советский власт уже қауап туғаннан соң укрепиться уже подъем болып басланған соң науын біздің ауылда вообще мына біздің тоқтамызда академический высшее образование первый болып алған Булгаров Қылышкерей Алимович оқытылған Саратовский высший партийный школада прямо очно ол. С отличием оқытылған ол бек грамотный адам еді ясық. Өткен сөйлі. Ол даже біздің Баубекке помадат етті, онда устраиваться етпе Саратовский высший партийный школа журналистика отделениесіне. Со журналистикада құтылып келген соң Баубекті еберділер редактор газеты Приградненский районда, Приградненский районный газетада сонда редактор болып құлғытты Баубек. Онда көлем құлғытты ол. Орыс газеті де, орыс газеті де. Көлем ұлғытты бір
6-7 ел болот кемдер орнан сон. Мында бізім областы Ленин ел деп газетамыз бар еді. У меня и контузм, син газета дикшкина кида, брест, несмен, якел. Он да, редактор это Джанибеков, со Энвер, Абдулхамидович Улзол. Сонда Баубек, сонда Кошты, не волк, сонда заместитель волк Кошты, сонда Коби Улот, таши пока. Он с нами пенсия, геткина, сон Баубек, сонда редактор волк, Баубек где-то бр. Ермек ел, сонда Лот. И он с ним көп күшін салды, мына газетады икон өтпеге. Эдесен, ана Қарашай газеталарды икон болып шығатан еді, шеркешлерін газетасы икон болып шығатан, бізге бір кішкене кей болып шығатан еді. Науы бік көп алыс тозатпан. Неге Астраханға барып, сонда коллективлерді жиып, жиын етіп, бізді на газета подписываться етейік, біз аше, біз на газетады даляқ, біз не деп, сонда нұшымызды қағытлар жиып, Дагестанға барып, Дагестанда да сонда жиынлар провайд етіп, коллективлерді, сақозларда, ауылларда, сорын протоколларына келіп, соқағытларды солай жиып, соғырдан да представителерді алып барып Москваға, мынау көріс, мынау құр, ноғай олай да, 13 мың адам туысына тақыл, соғылай ноғай бұйды, бізім газетада оқиық, читателер бізді көлем болақ деп ошын, сона басына бат әтпе, көп барды ол Москва, бір он кере барды, ну, все таки добился, сона сон, ен жолы күн болып, шығып баслады, сүйет әнеді яшауды, ертегілерді, тақпақылар жима сүйет әнеді. Со жерге барса бір командировка ауылға затқа қайдан білем хозяйстволарға сол жерде сөйлескен арасында бір ши ессе бір әрі тақпақты сон тоқта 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 енді де бір айтшы жерім деп жазып алып соны озатлармен ол бір 40 жыл жиды оны сол нелер 40 жыл жиды оны систематизировать етіп біз айтып соңында міне өзі сау заманда шығара алмадық біз оның соңында шықты оның несі ақыл ақылын үйріктеп нелерді екінші данасым Ильяс қазекесі орыс өдін Нина деп Ставропольдан ол агроном еді Ставропольда оқыған заманда сонымен бірге әйел құрағаннар екеуі мында МТС-те құлғыттілер Нина Саулы яшауын агроном химик болып құлғыт етан еді. Пенсия шыққыз, соғылық бан түлкіз анимасты, нару специалист еді, бек ружы құлғым білетан. А менім қырдашым Ильяс көп елерді от, оны бастып кейіне инеей берілер. Черкески МТС-лер деп барет машина тракторный станциялар алын. Сауай техникада соғыр обеспечивады деді тәрінді колхозлар, сақозлар техникамен. Сонда құлғытты ол. Завмастерской ол құлғытты. Онан соң ол көшті уже біздің сақозымызға. Мұнда құлғытты, завмастерской ол құлғытты, главный инженер ол өтті. Плага сақозда дәді главный инженер, баткорн базада дәді. Айсе өзі бастенді черкесский Неді педагогический неді құтылған, техникум дейті әнеді алын білмеме, соңында училище олды, педучилище, педагогический техникум дейті әнеді неген айтылған білмеме, со техникумды құтылып, соңнан средний образование алып, оннан сол сразу Ставрополь, Ставропольский педагогический институт құтылып, сауыла ешіғым, мында біз мағылда, біздің школада, менді құтылған русский язык, литература, сол предметлерді беретін еді. Ахмет Карасов ятқан ері енетлі болсын, техникалық ілімлерінің кандидаты өзінің яшауын электромеханикамен байланыстырған. Киевтегі жоғары оқу отан бітіргенен соң, Ахмет Асхадович Москвадағы Бауман атлы оқу отанына түсіп, онда өзінің кандидатлық құлығын яқлады. Оның ізлеу ісілері ілімлік дүниясында икон орын тапқанлар. Өз сұлыбын 30 жылдың бойында Қараша Шеркеш технологиялық академиясының студенттеріне беріп келген. Ама әлі яз заманда ол яшауын басқа затпа байланыстырмаға мұрат еткен болған деп ескерерлер туғанлары.
бик талантливый адамды мен мақтап айтпаймын, не десем, ол спорттан, заттан, қайдан білейм, оқудан, өзінің лепит етіп онсын, нелер етіп басылады ол, мынау сарбалшықтан адамдардың басыларын, атлар, животнылар, қайдан білейм, сондай заттарман ондай, ну, ауылда ондай көн музыкальные, художественные уроклады, он и специалист, откуда у него появилось все это, блмимене, хайде, все это они донесли. Беков затлар, это рисовать это пеге, все это они да. Он кутылды школы на 10-летка, 11 лет, не дады хабльке, да 8-летка да улда. А неге адыха білге баратаны дилер сонда құтылма. Сондан құтылып, армия кетті, армиядан сон, түсті Новочеркасский мелиорация сол, какой-то мода болып шықты сол иларда, мелиорация, ирригация деп, специалистлер әзірлейтәрді. Ау сонда барып, Новочеркасский сонда армияда құтылғаннан сон келіп, сонда түсті де, оның қарадым, маған шылтын ау ярамайды, ау сельскі қайжайтыны жаттып, саулай документлерін алып, өз армиядан келген со военный формасыма затыман кетіп, Киевский политехнический институтқа түсті сонда. Сварочное дело, производство деп сонда, сварка, институт имени Патона сонда. Соны құтылды, ару құтылып, онан сон, мына, неле, завод холодильное машиностроение, сонда конструкторское бюро закуплотты. Вот он надо сон, и он призывает этот как специалиста на ракетный волк шахрдлар, ракетный. Сонда военный, неде конструкторское бюро да служит это военный, неде. Иркутская область, вряхлар, сонехлар, дайда. Сонан сон ол защитсетті Бауманский училищеде плазменная физикадан защитсетті кандидат технических наук алды. Он даже көп разработкалары мұны сөйледі, ну, секретный производство-то военный неде, мұны ракеталарын, головкаларын затын, плазменный напыление недесен. Қарасыларының әйеліндегі бар балалар да яшауларында өз орын тапқанлар. Азамат Карасовтың алдында көрім болып, оның аданасылар тұрдылар. Өзінің яшау елі өтіп, Карасылардың ясы Азамат құрушыдың елін сайлады. Бұй елда ұл етімістерге етісі әрекетледі. Білмеймен қайдан, мен өзімді ясы маңнан берді. Мұны ағашпан, затпан, алыспан сүйет әрім. Мен мұны техникум ашылған заманда Черкесікке. Сонда ясылар кетті көтірімізді саулай 8-й класты. Сонсын районға кетіп тәніктеріміз, документлерімізді алып сонда бердік. Бұлайда Мұрат, Толик, Тахир, ол азат болып саулаймыз да. Сонда экзаменлер береміз, үш предметтен бергеміз. Анда неткенлерді, атсеват еткенлерді айырып барақты. Қараймын, мен списым атсеват етілгенлерден жоқ. Тағы да кіріп сұрасам, нағи заманда экзаменге келесің. Нағи заманда экзаменге келесің. Беріп құтылғаман ендігісі, яслар тенгілерім, адыха білге ұжы школы, анда берелер документлер, продолжат етпе оқуды. Мен 8-ші бластансым. Сон бар, қой документлерімді алып, мен де районға берейім деп тұрсам. Сол күндерде уже барып алаяқ болып та тұрым. Сол почтальон қағыта келді ма. Сол не. Вы поступили техникума, нағи заманда оқуға. Шақыру. Шақырай. Мен оқуда онда техник-строитель ойлақ зат деп те білмеймін де. Плотник ойлақ болып барамын, плотник. Столер, сонды мұна есік тезірі зат ясамады, сонды затларды интересім бар еді сағышты. Дажанды оқып барынды қашы оқып басладық, сонда раз-раз ачаравады сеттімді, науыз шоты деревянный затлардан бір шейді бермейдің арына, ма,
Ну, ақылтын, ағамды Баубекті подсказывать, сен қонет, қой, нау, ару. Онан сон институтқа да түсерсіңіз айтарсын. Ал бек ару специалистың сөйлі строителер бек керек. Саулай қыралда стройкалар барады, күтірелді бастырелдің ой специалистлер ең. Ну, соны қалым, құтылдыңден. Сүйлігі заманда Саулай дүнияға белгілі республикамыздың ерасықлы ері Курур Дамбайдың өрленуіне біздің бауырдасымыз Азамат Карасовта өз өлісін кіргізген. Канат йолларын ярастыруда, беркітпелерді ерлестіруде біргесе құлықлар бардырған. Дамбайда әсілеген елар ақында ол бұнды икон елулықпан ескереді. Мен Дамбайда ПМК 58 деп. Барет кавмин курорт строительный, сонда мен клоотын геодезист болып. Бір ел, онан сон мені көшірділер участокы мастер етіп. Онан сон біраз клоотым, онан сон мен начальник участок еттілер сонда. ПМК-да, ПМК 58-де. Мен онда көп объектлер, неткеменен она канатный ел маятниковый ел дейтанды, нижний станциядан верхний Муса Читараға разбивка мен өзім еткемен. Мен сон сөйлеуінді инструменттер дейді, оптические приборлар. Лыжи хранилиш нижний станциясын, верхний станциядан арасында екі опора соларды да. Онсын неден Поляна Лейден Мусаға парнокресінің неді канатный елларды разбивка еткемен онында. Сөйлі Крокус, Дамбай гостиница да стройкада лодки мен. Ну, көбінде кабельный линияларды, коммуникацияларын, Дамбайдын. Бек көп лодки мен, шу лодки мен. Дамбайский поляны зад бос еді саулай. Мен сөйлі полностью застроенный бұтыр. Онда пиктовый мыстеп строительлерін бір дөрт үй тұратан еді. Она для рабочих, в общем, звони, да, не сотрудники, затлама. Он думал, бег застроенный тут. Дамбайдан соң Азамат Карасов туған еріне қайтып, ауыл хозяйства тармағында құлғытып баслайды. Икон халқ атлы совхоз заманында юртымыздың икон хозяйствалың бірісі болып саналған. Мұнда егіншілік пен біргесіне оның санда бидай, арпа, күнайлан, соң секер, шулдыр, малшылық, қойшылық тармақларды өрнемнен болғанлар. Сол тармақларды көтеруде, елға сауда көплеген ердестер әрекет шеккенлер. Мен как молодой комсомольский работник, политпросвещение, Ставрополь, Варганзамады Ставрополь, мы бірге. То политпросвещение, да, алдында не тұрады вывескалар. Осы, мен икон халский совхоз. Қарасан, отделение высокой культуры земледелия, деп Ставропольский карайда, Исмаил Халилович отделение, сонда тұрады, доска показателей. Азамат Карасов бүгінгі күнде сыйлы тыншаюда өзінің ян қосағыман біргесіне ол үш әулетті өстірді. Барсынды жоғары білімдерді берді. Марқалылары Солтан ішкі істер службасының ветераны. Аслан кеспісі бойынша юрист. Қызлары Нурета педагог. Яңларда педагогикалық ілімдерінің кандидаты деген атты яқлады. Азамат пан Линадың бар әулетлері әйелі, бала, шағалы, яшауда орнасқан адамдар. Бүгінгі күнде ясы икон өзін насыплы адам деп санайды. Сол насыптен Алла қайырмасын. Бәлі, елдастар, соныман біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яқшылық тапқалыңыз.